Қытыкада тұсаукесер 42 айынан бастап жаңа телехикаяның көрсетілімі басталады. Сағыныш бір әйелдің кесірінен ойрандалған бүтін бір отбасының тағдыры жайлы өзбек сериалы. Әдем өмірге қызыққан келіншек күйеуі мен бала-шағасын шынымен де бас тарта ма? Өзбекстанда талай көрерменнің жүрегін жаулап қана қоймай, көптеген отбасының сақталып қалуына өз үлесін қосқан атышулы туынды тек біздің арнада. Нозима біреудің аяулы келіні, оны қызында жақын тартқан енесі, оған тіпті мектепте мұғалім болып жұмыс істеуіне де рұқсатын береді. Ал үй шаруасын өзі бітіріп жүреді, бірақ келін болып түскен үйі оның астына. Қанша көпшік төзесе де жас келінге еш нәрсе жақпайды. Ауылдағы жұмысы да ұнамай, бәрін тастап шетелге кетуді ойлайды. Жомарт екенсіз, елдің бәрі сіз сияқты болса ғой, 2000 сом үшін жағаласып таласады. Жинағаның кебініңе бұйырсын. Әдем өмірді армандаған әйел ақыры отбасында кекіржін шығара бастайды, тырнағасынан кіріздеп күйімен ұрсудың амалын жасайды. Қаншама жыл бойы тірнектеп жинаған ақшама қарындасына жүзік сатып алыпты. Бұйырмасын оған. Іздегенге сұраған Нозима қайынсіңілісін үйлену тойында жас жігітпен танысады. Әйелдің сұлулығына хамдамның да көңілі ауып, қалайда отбасылы әйелді қақпанына түсіруді ойлайды. Көресіңдер әлі, әрі кетсе бір айда сол қыз менікі болады. Сұмдық жайттарға толы сериал ақыл тоқтатқан көбіне отбасылы адамдарға қызық болар. Режиссер әйелдерді адастыратын не деген сұраққа жауап табуды көздейді. Әрі қазіргі шынайы өмірдегі ерлі зайыптылар арасындағы небір қиындықтарды көрсетуге тырысқан. Туынды бастан аяқ қазақ тіліне аударылып, орысша субтитрмен жүреді. Ана тілімізге арнайы тәржімаланған тамаша тұсаукесер жаңа маусымнан бастап КТК арнасында, ендеше қыркүйек айының 3-нен бастап дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 19:30-да сериалдың премьерасын жіберіп алмаңыз. Арнұр Ортай, Владимир Бахчеванов, КТК, Алматы.